Үндістанның орталық бөлігіндегі Мадхия Прадеш штатында соңғы күндері толасы жауған жаңбырдан 15 адам ажал құшты. Бұл туралы штат басшысы мәлімдеді. Тосын қауіпке байланысты аймақтағы 51 аумақтың барлығы төтенше жағдайға дайындалуда. Ал үкімет баспанасын су басқан тұрғындарға гуманитарлық көмек көрсетуге қам жасап жатыр. Көңілі алаң жұртты алдағы ауа райы болжамы да мазасыз күйге түсіріп отыр. Мамандардың айтуынша шелектеп құйған жаңбыр 12 шілдеге дейін толастап байды.